Жан сәлемет пе, қалың қалай, жақсы ма? Жақсы, сабаққа дайынсың ба? Үй тапсырмасын орындадың ба? Ал өткен сабағымызды бір қайталап айтып шығайық. Өткен сабақта біз не өттік? Ойыншықтарымызды қойып, көзімізді жұмып, орындарын ауыстырып, не істейміз? Қайтаран ретімен қоямыз, е? Бүгінгі сабағымыз сол сабағымызды қайталау, е? Ал енді көңіл күйің жақсы ма? Ал онда сабағымызды бастайық, е? Қара енді. Бүгінгі сабағымыз өткен сабағымызды қайталау, оның тақырыбы ретпен орналастыру деген сабақ. Ал енді қара, біз енді бірінші тапсырмамыздан бастайық. Бірінші тапсырмамыз, мұны қараймыз, қара. Онда не көріп тұрсың? Қандай суреттер көріп тұрсың? Суретте не бейнеленіп тұр? Қарай ғой. Қараймыз, бірінші суреттен бастайық. Қайсы? Бірінші суретіміз қайсы? Номері 1 деп тұрған суретіміз қайсы? Номері 1 деп тұрған суретіміз қайсы? Мынау, е? Мына суретте номер 1 деп белгіленген, е? Сонда бұны алып не істейміз? Бірінші орынға қоямыз, е? Ал 2 санын табамыз. 2 саны қайсы? 2 саны қайсы, Аружан? Қарап көріп ал. 2 саны қайсы, Аружан? Қарай ғой. Қарай ғой, 2 санын қайдан? Көріп ал. Нау ма? Иә. 2 санын бірден кейін жанына қоя ғой. Мұнда. Молодец, дұрыс. Ал енді 2-ден кейін қандай санымыз басталады? 3. Өте дұрыс, молодец, тамаша. Мұнда қоямыз орнына. Ал 3-ден кейін қандай санымыз келеді, Аружан? 3-ден кейін 4 саны, е? 4 санымыз қайсы? Андақ 4 па? 4 емес, е? 4 санымыз қане қайсы? Аружан, 4 санымыз қайсы? Көре ғой. Көрсетші, От, дұрыс, тамаша. 3-ден кейін 4 санын қоямыз. Ал енді қалған 3 санымыз қалды, е? 4-ден кейін ары қарай қандай сан? 5, е? Ой, тамаша, молодец. 5-ті қоямыз орнына. Ал енді келесі санымыз қанша? 6 санымыз. Е? 6 санымыз. 6 санымыз, е? 6 санын қоямыз. Және ең соңғысы қанша? 7 саны, дұрыс. Ал енді қараймыз, Аружан, суреттерді жақынырақ қояйын. Мына қарап шығайық. Мұнда не бейнеленген? 1 санында астында дүйсенбі деп жазылған, е? Демек, бұл апта күндері, е? 7 санмен белгіленген апта күндері екен. Енді қараймыз, қара. Бірінші апта күні дүйсенбі екен. Ал екінші күніміз сейсенбі екен. Үшінші күніміз сәрсенбі екен. Төртінші күніміз бейсенбі. Бесінші күніміз жұма. Жұма күні. Алтыншы күніміз сенбі. Дұрыс. Жетінші күніміз жексенбі. Ал енді Аружан, қараш, мен саған қандай күндері келіп сабақ өтемін мен саған? 3-ші және 4-ші күндер. Дұрыс, тамаша. Сәрсенбі және бейсенбі күндері мен семен сабақ өтеді екем, е? Тамаша. Ал енді қараймыз, Аружан. 1-ші күніміз, 2-ші күніміз, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, Аружан, қараймыз, 7-ші. Көріп алдық қой. Бұларымыз не дедік? Апта күндері екен, тамаша. Дұрыс. Ал енді апта күндерін көрдік. Енді көзімізді жұмамыз. Наны бір көріп сақтап ал, есіңде, Аружан? Уже білесің, алдыңғы сабақта өттік. Орындарын ауыстырам мен қазір. Соларды орнымен қойып шығасың. Бірінші сан бойынша реттеп қоямыз, сосын ақырында күн аттармен реттейміз. Ал аша қой көзіңді. Ал орынмен қоямыз. Бірінші 1 санын табамыз, е? 1 санымыз қайсы?
Bir sanımız қайсы Аружан? Көріп ал, бір санымыз, е? Дұрыс. Тапты Аружан. Bir санын қайқа қоямыз? Бірінші орынға қоямыз, е? Мына Аружан, мұнда. Бірімізді мұнда қойып жүрдік, аха? Ал, келесі екі санымыз орында тұр ма екен? Орында тұр екен, е? Теспейміз ал. Келесі үш санымыз қайсы? Үш санымыз. О, тамаша. Үш санын тапты Аружан. Орнына қоямыз. Дұрыс. Өте дұрыс. Ал, келесі санымыз қандай? Төрт санымыз. Төрт санымыз, е, Аружан? О, тамаша. Ал, орнына қоямыз. Төртінші апта күндеріне төртінші күніміз, е? Ал, бесінші күніміз орында тұр ма екен? Е, орында тұр екен, аха. Ал, келесі алтыншы күніміз қайсы? Алтыншы күніміз. Оп, молодец. Аха, тамаша. Алтыншы күнді орнына қоямыз. Міне, сонымен біз не істедік? Апта күндерін орнына қойып шықтық, аха. Енді осыларды үйде жаттаймыз, я, атауларын. Молодец. Жақсы орындады тапсырманы Аружан. Ақылды. Ал, келесі тапсырмамыз. Мынандай тапсырма. Өте қызық тапсырма. Мында, қара. Сандарды көріп тұрсың ғой жаңағындай. Мында сандар 10-ға дейін берілген. Бұл сандарымызды аламыз да қазір. Орнымен жинап қойсақ, мында қандай бейнеленген екен, не зат бейнеленгенін жиналам, е? Жинап көреміз қандай сурет екенін. Сол үшін бірінші ретімен сандарды қойып шығамыз. Сонда мында бейнеленгеніміз көрінеді, е? Ал ең бірінші бірді аламыз, жоғарыдан бастап қоямыз. Біріміз қайсы? Дұрыс, анау төбеге жоғарыға қоямыз. О, мен саған көмектесейін. Ал, екі санын табамыз. Екіні бірдің астына қоямыз. Әке, мен саған алып берейін. Ал, мынаның астына қоясың, астына қоямыз, аха. Бұл жерде қара, Аружан, не байқадың? Жаңа біз суреттерді апта күндерін қалай жасадық? Солдан 10-ға қарата жинадық, е? Ал мына суретте, мына тапсырмада жоғарыдан астыға қарата жинайтеміз, е, ретімен. Ал үшінші санымыз орнында тұр екен. Ал төртінші санымызды орнына қоямыз. Үштің астына, е? Үштің астына қоямыз. Міне үштің астына қоямыз, аха. Оқ ты, қара. Қандай сурет бізде жиналып келе жатыр? Ал бесіншіні алып, бесінау ғой, е? Осы ма бес санымыз? Аха, дұрыс. Төрттің астына қоямыз. Төрттің астына қоямыз. Ақырындап, дұрыс. Вот, молодец. Тамаша, Аружан. Ал, алты санымыз табамыз. Алты санымыз табамыз, Аружан. Алты санымыз табамыз. Мынамыз тап, аха. Алты санын алып. Маяққа қой, молодец. Міне. Қара, қандай бейне шығып келе жатыр? Қазір толықтай бәрін жинап ретмен қойғанда керемет бір бейнеміз жиналады, е? Ал жеті санын қоямыз. Қайсы жеті санын? Ақырын, жеті санын алып, орнына қоя қой. Асықпай қоя қой. Міне. О, міне. Ал енді үш санымыз қалды. Жетіден кейін қандай сан? Сегіз, дұрыс. Сегіз санын қоямыз. Міне мұнда. О, тамаша. Сегізден кейін қандай сан? Тоғыз. Тоғызды қоямыз. Дұрыс. О, ең соңғы санымыз қандай? 10, аха, дұрыс. 10 саны, е? 10 санын қоямыз.
Ал енді Аружан қара. Сенің жұмысыңды қара, өз жұмысыңды. Не жинадың? Қандай сурет бейнеленді? Қараш. Көтеріліп қарай қой. Не көріп тұрсың? Айта бер. Не көріп тұрсың? Сайқы, мазақ, е? Сайқы мазақты көріп тұрмыз. Сонда қара. Бірден бастап, 10-ға дейін ретімен қойып шықтық, е? Сонда бізде белгіленген суретіміз шықты, ретімен қойып шығып едік, е? Вот, тамаша. Аружан бұны да жақсы орындады. Керемет. Ал, қараймыз енді. Қара, келесі тапсырмамыз енді өте қызық. Аңғара, не көріп тұрсың? Көре ғой. Аха. Аяғын көреміз, Аружан, мына жағын көре ғой. Мынау не ол? Мынау кім? Тышқан, е? Тышқан бейнеленген. Мында не істеп жатыр тышқан? Мында не істеп жатыр? Мынауымыз не? Қалбырдағы краска, дұрыс. Қалбырдағы бояу, е? Тышқан не істеп жатыр бояуға? Құлап кеткен, ішіне кіріп кетті, тақа түсіп кеткен қалбырдағы бояудың ішіне. Ал, мұнда не істеп тұр? Мұнда не істеп тұр? Қалбырдағы бояуды қарап тұр, шын көріп тұр, е? Мынау не екен деп шын қарап жатыр екен, е? Ал, мұндашы келе жатып бояуды қалбырдағы көріп қояды алыстан, е? Ал, Аружан, енді бұл суреттерді көріп алдық, е? Жібере ғой. Көріп алдық, енді бұларды ретімен қойып шығасың сен. Ең бірінші тышқан не істейді? Алыстан келе жататта қалбырдағы бояуды көріп қояды, е? Содан кейін жанына келіп жақындап не істейді? Қарайды ішіне, е? Содан кейін не істейді? Ішіне түсіп кетеді, е? Одан кейін жаңағы қалбырдың ішінен шығады, үсті басы бояу болып ішінен шығады екен, е? Ал енді бұны ретімен қоямыз. Аха, көзімізді жұмамыз. Ал, аша ғой көзімді. Енді қара, ең бірінші не істейді? Тышқан келе жатады, е, алыстан. Аха, тышқанымыз алыстан келе жатады да қалбырды көріп қояды. Бірінші мына жаққа қоямыз. Солдан оңға қайтарамыз, сол ретпен қоямыз, аха. Мына. Ал, келесі не істейді? Келесі не істейді, Аружан? Аха, не істейді? Не істеп тұр? Айтшы. Қарап тұрады, е? Дұрыс. Бояуды қарап тұр, не екен ішінде деп, е? Қалбырдың ішінде. Ал, келесі не істейді? Ішіне түсіп кетеді, дұрыс. Қаттырақ айта ғой, аха. Ал, үсті басы не наның? Бояу, е? Бояуға құлап шықты андағы, е? Ең соңғысы, сонда, ең соңғысы, мұнда бояу ғой, аха. Ең соңғысы осы болады кен. Ал, енді осыны әңгімелеп берші маған. Мына суреттерге қарап, теспей қой, осыған қарап отырып, маған айтып берші, не көріп тұрсың? Не болды бұл? Қандай әңгіме шықты сонымен? Бірінші не істейді? Аха. Нені көреді? Аха, красканы көреді. Аха, сосын? Қарайды, е, ішіне? Ішіне қарайды. Аха, сосын? Аха, дұрыс, ішіне түсіп кетеді. Сосын не істейді? Аха, бояу болып ішінен шығады екен, е? Дұрыс, молодец. Жақсы орындады, Аружан. Бұны кішкентай қысқаша ертегі десек те болады, е? Бұны ретімен жинап шығып едік, тышқан және бояу туралы ертегіміз шықты, е? Ал, қараймыз енді. Келесі тапсырмамыз біздің енді мынандай тапсырма. Ауызша болады. Ауызша тапсырмамызды орындаймыз. Қазір мен саған сөздерді айтам, сен соның бірінші және
соңғы дыбыстарын атайсың. Жақсы ма? Ал сөйлеп отырамыз, дайындаламыз. Аха. Дайындалып тұрсын. Ал бастаймыз. Қар. Бірінші әріпін және соңғы әріпін айтамыз. Қар. Аха, бірінші әріпі Қ екен. Ал соңғы әріпі қар. Иә, р екен, иә? Р әріпі. Дұрыс. Ал келесі сөзіміз нар. Аха, бірінші әріпі қандай әріп? А екен, иә? Аха, ең соңғы әріпісі? Нар дегенде ең соңғы әріпі қандай? Р, иә? Дұрыс. Ал келесі сөзіміз шар. Ш бірінші әріпі, дұрыс. Соңғы әріпі? Р. Шар. Р, дұрыс. Ал рахмет. Бірінші әріпі қандай? Рахмет. Бірінші әріпі? Р. Аха, Р. Ең соңғы әріпі? Т әріпі, не? Рахмет. Ал ең соңғы сөзіміз ол жар. Жар бірінші әріпі қандай? Ж. Дұрыс, тамаша. Ал соңғы әріпі? Р. Иә? Сонда бұл сөздердің бәрін жиғанда қандай әріп бізде көп шықты? Р әріпі көп шықты, иә? Дұрыс. Тамаша. Ал енді біз екеміз алдыңғы өткен сабақта ойнаған ойынымызды тағы бір қайталаймыз, иә, Аружан? Қандай ойын өтіп едік? Көзімізді не істейміз? Жұмамыз, сосын не істейміз? Ретімен? Иә, дұрыс, ретімен қоямыз. Ал көзімізді жұмамыз, Аружан. Бірінші, сен 4 ойыншықты ретімен қоясың, сосын артынан тағы біреу қосамын, иә? Ал, ашамыз. Не көріп тұрсың бірінші? Бірінші не ол? Ұстап көр. Қандай андағы? Жұмсақ па, қатты ма? Жұмсақ екен, иә? Не бейнеленіп тұр мынау? Не ойыншық? Пингвин екен, иә? Аха, дұрыс. Жұмсақ пингвин, иә? Мұнда бірінші болып тұр екен пингвиніміз, иә? Қоямыз орнына, дұрыс. Ал, екіншісі. Не андағы? Аха, үйрек қатты ма, жұмсақ па? Қатты екен, аха. Қатты, бұл екінші тұр, иә? Екінші үйрегіміз бар екен. Ал, үшіншіміз, Аружан. Үшінші, андағы не? Жұмсақ, бұл не? Күн, дұрыс. Дауысы шығады еще, иә? Ал, келесі соңғы. Қатты. Бұл конструктордың бір бөлшегі, иә? Қандай түсті? Қандай түсті екен? Көк, иә? Дұрыс. Амнау қандай түс? Аха. Ал кеттік, онда бастаймыз ойынымызды. Осыны ретімен көріп алдың, Аружан, тағы да бір көзіңді ашып көріп ал. Көріп алдың ғой, ал жұмдың. Ал, аша ғой. Бірінші бізде не тұрды мұнда? Бірінші не тұрды? Дұрыс, тапты, Аружан. Бірінші. Мұна жұмсақ ойыншығымыз тұрды тақа. Ал келесі не тұрды екінші? Келесі не тұрды? Мұнда екінші орында нау тұрды ма? Үйрек тұрды ма? Дұрыс. Екіншісінде бізде үйрегіміз тұрды. Ал, үшінші ойыншығымыз дұрыс тұр ма? Орнында тұр ма үшінші ойыншығымыз? Дұрыс емес, иә? Не тұрды онда? Дұрыс, күніміз тұрыпты, иә? Үйректің қасында күн тұрыпты. Ал соңғы дұрыс, иә? Конструктордың бір бөлшегі тұрыпты. Молодец. Шапалақтап қояйық. Аружанға молодец. Ал енді мұнда 4 затпен ойнадық, иә? Енді мен тағы да бір зат қосам. Мынаны ұстап көр. Ұстап көр.
Қатты және қандай? Үстінде кішкентай ұсақ тікендері бар сияқты, иә? Домалақ па? Пішіні қандай? Домалақ па? Домалақ екен, аха. Ал, нан ішіне саламыз. Сала ғой. О, молодец. Ал, енді қара. Көзімді қазір жұмасын қара. Бірінші мынаны көріп алайық. Ретімен көріп ал. Мына жаңа ойыншығымыз ең соңғы 5-ші ойыншық болып тұр екен, иә? Ал, қазір мен көзімді жұм ауыстырайын. Ашық. Ал, бірінші не тұрды бізде? Оха, молодец. Сразу жаңа ойыншығымызды көзіне түсіре қойды. Бұл соңғы тұрыпты, иә? Дұрыс, соңғы тұрыпты. Бірінші неміз тұрды сонда? Бұл дұрыс. Біріншісі осы орнына қой. Иә, бірінші болып қайтарам, мынау бірінші болып тұрды. Ал екінші қандай ойыншығымыз болды? Жоқ, Аружан шатаспа. Екінші қандай ойыншығымыз тұрды? Иә, дұрыс. Екінші үйрегіміз тұрды, иә? Дұрыс. Үшінші қандай ойыншық тұрды? Ойлан, Аружан. Үшінші қандай ойыншығымыз тұрды? Қатты ма, жұмсақ па? Жұмсақ ойыншығымыз тұрды. Значит, не болғандағы? Күн болды, иә, үшінші. Ал, мына конструктордың бөлшегі нешінші? Дұрыс. Вот, тамаша. Вот, молодец, Аружан. Өте дұрыс. Ретімен есіңде сақтадың, е? Қай ойыншық, қай жерде нешінші болып тұрғанын есіңде сақтадың сен. Дұрыс. Бұл тапсырмамызды екінші рет орындап жатырмыз, е? Ал енді мына жерде кішкене математикаға қатысты бір тапсырмамыз бар екен. Аха. Мына қараймыз, қара. Мына жерде қара. Не көріп тұрсың суретте? Алма көріп тұрсың, аха. Нешеу екен? Санап шығаршы. 1, 2, 3, 4. 4 алмамыз бар екен, е? Сонда алмамыздың жалпы саны қанша екен? 4 екен, е? Ал қалам ұстап, мында жазайық 4 деп, е? Жалпы санымыз алмамыздың 4 екен. О, дұрыс, тамаша. Ал жалпы саны белгілі болды алмамыздың. Ал енді бұл жерде қанша қызыл алма, қанша сары алма бар екен? 1, 2, 3, 4. Бұл жалпы саны алмамыздың. Қанша қызыл алма бар екен? Қызыл алма қанша? 1, 2. Дұрыс. 2 қызыл алма бар екен. Мында жазамыз. Бірінші қызыл алмамыздың санын, е? Кішкене жоғары денеңді түзу ұстай қой. Аха. Қаламды дұрыстап ұстайық. Ал. Таза қой. О. Молодец. Ал. Бұл қызыл алмамыздың саны. Ал енді бізде қандай алма қалды? Қандай түсті алма қалды? Қандай түсті мынау, Аружан? Сары. Дұрыс. Сары түсті алмамыздан қанша қалды? 1, 2. Дұрыс. 2 қалды. Ал. Сонда жалпы санымыз шықты ма? Қызыл алмадан 2, сары алмадан 2. Сонда екеуісін қосқан кезде қанша шықты? Жалпы саны шықты, е? 4 болды ма? Жалпы саны қанша болды? 4. Дұрыс, 4 болды. Сонда жалпы санымыз шықты. Ал, енді мына суретке қара. Мына жақта кішкене басқаша тапсырма. Мында жалпы санын жазамыз. Жаңағы бірінші тапсырмадағы сияқты. Ал, мына жерде алманың түстері өзгеше болып тұр. Қарай қой. Қызыл алмадан қанша көріп тұрсың? Бірінші санап шығайық, е? Қанша алма екен, Аружан? Бірінші санап шығайық. 1, 2, 3, 4. 4 екен, жазайық мұнда. Стаймыз, аха. 4 деп сразу жазамыз. Ал, енді қара. Қызыл алмадан қанша көріп тұрсың? Қайсы қызыл алма? Біреу ақ екен, е? Дұрыс. 1 алма. Мұнда жазамыз. 1,
Кішкене денеңді ұстай ғой. Аяғыңа ауырып кетеді ал. Келесі, қара. Сары алмадан қанша екен? 1, 2, 3. Дұрыс. 3 алма екен. Ал. 3 алмамыз жазамыз. Оп, тамаша. Ал енді қарайық. Жалпы санымыз шықты ма? Алмамыздың. Бірге қаншаны қосамыз? 3. 3-ті қосады екенбіз. Сонда бірге 3-ті қосып едік. Жалпы саны 4 шықты, е? Қосуын жаза ғой. Оп, дұрыс, тамаша. Ал, Аружан керемет. Так, мынаны орындадық. Ал, енді сабағымызды ақырындап аяқтайық, иә? Аружан, сен қалай ойлайсың? Бүгін сен не үйрендің? Не үйрендің сабақтан, айта қойшы? Айта ғой. Ойыншықтарды ретімен не істедің? Көрсетіп атсың ба не үйренгенді? Дұрыс. Сен ойыншықтарды ретімен қоюды үйрендің ба? Үйрендің ба? Үйрендің. Сосын не істедің? Алар не еді? Апта? Күндері. Дұрыс, апта күндерін үйрендік, иә? Ретімен қарай ғой. Болды, оны Аружан қазір нетеміз. Қарашы, апта күндерін үйрендік, иә? Ретімен қойдық бұларды. Иә? Ал енді саған үйге тапсырма апта күндерінің атауын қайталап ретімен жаттау. Иә? Ұнады ма саған сабақ? Ұнады ма? О, молодец. Сен ақылды, жақсы орындадың тапсырмалар, үй тапсырмасын да жақсы орындапсың. Бәрін ретімен қойып, үйрендің, е? Ал жақсы Аружан, сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау бол.